Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапарымен Түркістан облысына барды. Түбі бір түркі жұртының түп қазығы саналатын қасиетті өлкеде президент әуелі Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне зиярат етті. Ол ғұлама бүкіл түркі дүниесіне ортақ рухани ұстаздың және кесене аумағында жерленген өзге де тарихи тұлғалардың рухына тағзым етіп құран бағыштады. Сапар аясында мемлекет басшысы сондай-ақ аймақтағы білім беру, мәдениет және спорт нысандарын аралап көрді. 500-ден астам оқушы білім алып жатқан лицей-интернатта жаратылыстану математика бағытына басымдық берілген. Мұндағы ұстаздар оқушылардың әсіресе академиялық жетістіктеріне ерекше ден қояды екен. Нәтижесінде олар республикалық, халықаралық пән олимпиадаларында және спорт сайыстарында үздік атанып жүр. Білім биігін бағындыруларына тілектестігін білдірген президент еліміздің келешегі жас ұрпақтың қолында екенін баса айтты. Бұдан кейін ол мұз сарайына барып спортты жанына серік еткен балалардың өнерін тамашалады. Мемлекет басшысы отандық спортшыларды әрдайым қолдайтынын әрі жетістіктерін бақылап отыратынын жеткізді. Ал жергілікті Туран Тайгерс хоккей клубының ойыншылары Қасым Жомарт Тоқаевқа команданың жейдесін сыйға тартты. Сондай-ақ президент өзінің арнайы тапсырмасымен салынған достық үйінің жұмысымен де танысты. Мемлекет басшысы ғимаратты аралап көріп жергілікті зиялы қауыммен және Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелерімен де жүздесті. Қастерлі Түркістан жеріне келіп отырам арнайы тағзым ету үшін. Енді қарасам, Түркістанның келбеті керемет, абаттандырылды, қала таза. Біздің тұңғыш президентіміздің Нұрсұлтан әбішұлы Назарбаевтың арқасы, енді ашық айту керек. Сондықтан бәріміз бірігіп ел үшін, мемлекет үшін жұмыс істеуіміз керек. Ең алдымен біздің халқымыз жақсы, көп ұлтты халық, сондықтан бәрі дұрыс болады.